Жыл сайын дүние жүзі 31 қазанда халықаралық үнемдеу күнін атап өтеді. Бұл күні қаржы үнемдеуге ғана емес, уақытты, күшті, мүлікті үнемдеуге шақырады. 1989 жылы осы күнді Біріккен ұлттар ұйымы бекіткен. Ал Қазақстан бойынша 2015 жылдан бастап банк қызметкерлері бұл атаулы датаға айрықша көңіл бөлуде. Бүгін Тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің облыстық филиалы акция ұйымдастырды. Шараға банкте есепшот ашқан салымшылар қатысты. Олардың арасында ұтысқа бағалы сыйлықтар ойнатылды. Акция қарашаның 5-не дейін болады. Айтып өткен жөн, Қазақстан тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің облыстық филиалына сенім білдіргендердің саны бүгінде 50 мыңнан асады. Бүгінгі күнде тұрғын үй құрылыс жинақ банктың 55 мың салымшысы бар. 31 қазаннан 5 қарашаға дейін бізде үлкен мейрам өтуде банкте. Акциялар жүргізіледі. Әр счет ашқан адамға өте қызықта әдемі сыйлықтарымыз болады. Әр қайсыңызды қуанышпен біздің банкте күтеміз.